Ұшы-қиырына көз жетпейтін ұлан-ғайыр дала ата-бабаларымыздың бағыз замандардан бері қасиетті ата мекені. Сол бабалар жерінде тәуелсіздіктің көк байрағы желбірейді. Жаңа Қазақстанның өсіп өркендеуі өскелең ұрпақпен тікелей байланысты. Сондықтан біз қызмет етіп жатқан Астана қаласының музыкалық жас көрермен театрының да басты мақсаты сол өскелең ұрпаққа ұлттық рухани құндылықтарды дәріптеу болып есептеледі. Қазақстанның таңдаған әділеттілік жолы бұл бізді төрткүл дүниеге паш ететін басты темір қазық. Сондықтан ет жүрегі ел деп соққан әрбір отандасымыз жаңа Қазақстанымыздың дамуына, қалыптасуына, гүлденуіне үлес қосып, маңдайымыз жарқырап, әлемдік кеңістікте биіктерден көріне берейік.